Батыс Қазақстан облысында құрылысы кестеден кешіккен күре жол келесі жылы тапсырылады. Облыс орталығын оңтүстік батыс аудандарымен және Ресей шекарасымен байланыстыратын трасса былтыр бітуі тиіс еді. Мемлекет басшысының сынынан кейін ғана құрылыс ширай бастады. Аймақтағы тілшіміз жол бойындағы жұмыспен танысып қайтты. Бөкей ордасы мен Жәнібек аудандарының тұрғындарын жол азабы қажытып бітті. Басқасы басқа, республикалық маңызы бар жол жауын-шашын күндері мый батпаққа айналады. Көліктер батып, жолаушылар айдалада қалып қойған кездер жиі болады. Вообще болмаған, бұрын соң жол болмаған. Көктемде мына жерде машиналар жатады. Енді ауыл болғасын, кішкентай ауыл болғасын, жолдың жанында қазақ қыз бірімізді-біріміз алып келеміз, қондырамыз, сәбилер болады ішінде. 4 жыл бұрын оңтүстік батыс аудандарға жол салынатынын естігенде тұрғындар бүркін аспанға лақтырып балаша қуанған. Алайда құрылыс сағызша созылып кетерін күтпеді. Былтыр толықтай аяқталуы тиіс жұмыстар жартысына да жетпей қойды. Жолдың ұзындығы 248 шақырым, 3 жыл ішінде небәрі 25 шақырымы ғана жаңғыртылған. Мамандар құрылыстың өгіз аяңдыққа салыну себебін пандемиямен және материалдың қымбаттауымен байланыстырып отыр. Президент аймақтағы жол жағдайын саралап, ведомствоны сынның астына алды. Салада кадрлық ауыс түйіс те болды. Үкімет жобаға қосымша қаражат бөліп, жұмысты бақылауға алды. Мен қазір күре жолдың алғашқы учаскесінде тұрмын. Ұзындығы 53 шақырым, соның 20 шақырымы асфальтталған екен. Енді жылдың соңына дейін 27 шақырымы жөнделмек, ал қалғаны келер жылдың еншісінде дейді мамандар. На данный момент у нас сейчас производится. Қазір асфальт бетон жамылғысының астыңғы қабаты төселіп жатыр. Ал бұдан бір шақырым жерде қосымша қабатын төсеу басталып кетті. Сонымен қатар көпірлер құрылысы, су құбырларын орнату жұмыстары жүріп жатыр. Құрылыс аумағына 73 техника жұмылдырылды. Жұмысшылар екі ауысымда еңбек етіп жүр. Құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты мердігер компаниялар қаржылық қиындыққа тап болған. Ал енді бірі қосалқы мердігер мен жеке кәсіпкерлерге берешегін төлемей дау туындады. Ақыр аяғында тапсырыс беруші мен теміржол жөндеу компаниясы арасында бір учаске бойынша келісімшарт бұзылды. Енді жаңа тендер ойнатылмақ. Биыл аймаққа республикалық жолдардың құрылысына 15 миллиард теңге бөлінген. Құрылыс маусымы қайта басталғалы бері күре жолдардың асфальтталған бөлігі 80 шақырымға жетті. 105 километр негізін төменгі қабатты. 80 километр жолдың негізін жоғарыға бата бітірді. Шамамен 700 адам жұмыс істеп жатыр осы жерде, 500-ге жуық техника бар. 2020-да 2 миллиард, 2021-де 9 миллиард, сосын 2021-де басында 10 миллиард бөліп, қазір енді үкіметтің қолдауымен қосымша тағы да 5 миллиард бөлініп, 15 миллиардқа дейін жеткізіп отыр. Екі бағытта жалпы бөлініп отырған ақшаны айтып отыр. Производственный график дейміз ғой, солай бойынша жұмыстардың бәрі атқарылады. Өңірде жол құрылысы материалдары көрші облыстар мен Ресейден тасымалданады. Жолдың қашықтығына байланысты жүкті жеткізуде біраз қиындық бар дейді мамандар. Құрылыс материалдарымен қиындық негізінде бар. Өйткені құрылыс материалдары Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданынан алып келеді. Барлығы емес, тек үйінді мен қиыршықтас 544 мың тонна бізге қажет биылғы жылға. Соның екі жолы бар Ақтөбеден алып келетін. Біреуі дейтін Атырау облысына айналып Ресей Федерациясына шығып 1340 шақырым аралықта сол жер қиындау аздап. Екінші жолы Орал арқылы келіп, Оралдан Поймаға келіп станциясына түсіріледі. Тиімділігі дейтін Сәкен мен Жәнібек қой. Бірақ жол ұзақты, сосын Ресей Федерациясымен өтеді. Биыл 8000 жуық вагон керек, соның 1,5 вагон жалап келді. Жобаның жалпы құны 27 миллиард теңгеге жуықтайды. Жылдың соңына дейін асфальтталған жолдың үлесін 174 шақырымға дейін жеткізу жоспарланған. Ал қалғаны келесі жылдың күзінде толық аяқталуы тиіс. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.